Сәлем достар, қазақ тілі курсына қош келдіңіздер. Бүгін бізде 5-ші сабақ. 5-ші сабағымыздың тақырыбы ауыспалы осы шақ. Всем привет, друзья! Добро пожаловать на курс казахского языка. Сегодня 5-й урок, и тема сегодняшнего урока переходное настоящее время. Ауыспалы осы шақ. Ауыспалы осы шақ тұрақты, дағдылы және қайталанып отыратын іс-әрекетті білдіреді. То есть, переходное настоящее время обозначает действие, которое совершается обычно, постоянно. Жасалу жолына назар аударыңыздар, обратите внимание на способ образования. Етістікке А, Е, И қосымшасын жалғайсыздар, және жіктік жалғауын жалғайсыздар. Мысалы, примеры. Мен ауруханада жұмыс істеймін. Ол қазақша жақсы сөйлейді. Аслан домбыра тартады. Мен ауруханада жұмыс істеймін. То есть, я работаю в больнице. Ол қазақша жақсы сөйлейді. Он хорошо говорит по-казахски. Аслан домбыра тартады. Аслан играет на домбре. Достар, енді осы ауыспалы осы шақтың индикатор сөздеріне назар аударыңыздар. Слова индикаторы. При использовании в предложениях слов үнемі, постоянно, да? Ылғи, тоже постоянно. Күнде, ежедневно, күн сайын, каждый день, апта сайын, каждую неделю, ай сайын, каждый месяц, жыл сайын, каждый год, жылда, ежегодно. Значение перехода настоящего времени усиливается. Мысалы, примеры. Мен кітап оқимын. Мен үнемі кітап оқимын. Я читаю книги, я постоянно читаю книги. Дана дүкенге барады. Дана ылғи дүкенге барады. Дана постоянно ходит в магазин. Дана ходит в магазин. Енді, достар, бүгінгі сабақтың сөздік қорымен таныс болыңыздар. Назар аударыңыздар. Обратите на словарный запас сегодняшнего урока. Внимательно послушайте и повторяйте за мной. Дүйсенбі – это дни недели, да? Дүйсенбі – понедельник. Дүйсенбі сайын – каждый понедельник. Сейсенбі – вторник. Сейсенбі сайын – каждый вторник. Сәрсенбі – среда. Сәрсенбі сайын – каждая среда. Бейсенбі – четверг. Бейсенбі сайын – каждый четверг. Жұма – пятница. Жұма сайын – каждая пятница. А второе значение – жұма сайын – каждую неделю. Либо апта сайын, каждую неделю. Апта сайын, жұма сайын – они синонимы. Сенбі – суббота. Сенбі сайын – каждая суббота. Жексенбі – воскресенье. Жексенбі сайын, каждое воскресенье. Өте жақсы, достар. Келесі диалогты оқыңыздар және тыңдаңыздар. Внимательно послушайте и прочитайте диалог. Сәлем, Әли. Сәлем, Дана. Қалың қалай? Бүгін не істейсің? Жақсымын, шүкір. Мен сейсенбі сайын кітапханада боламын. Бүгін кинотеатрда жақсы кино болады. Барамыз ба? Сен бос уақытта кино көресің бе? Я, сен ше? Мен сурет саламын, тауға барамын. Қашан қолың бос болады? Сенбіде боспын. Сенбі күні қолым бос. Онда сенбі күні барайық. Жақсы, сау бол. Сау бол. Достар, енді мәтін бойынша сөздік қор, словарный запас по тексту, да? Бос уақыт, свободное время, кітап оқу, читать книги.
кино көру, смотреть кино, сурет салу, рисовать, рисование, қолы бос болу, быть свободным. Сенбіде боспын, сенбі күні қолым бос. Свободно в субботу. Тамаша. Енді бізде әдемі сөйлейміз айдары. Рубрика «Говорим красиво». Тақырып бойынша, маған атпен серуендеу ұнайды. Мен атпен серуендеуді ұнатамын. Мне нравится ездить верхом. Қайталаңыздар. Маған атпен серуендеу ұнайды. Мен атпен серуендеуді ұнатамын. Маған спорт ұнайды. Мен спортты ұнатамын. Мне нравится спорт. Маған гүл өсіру ұнайды. Мен гүл өсіруді ұнатамын. Мне нравится заниматься цветоводством. Маған цирк ұнайды. Мен циркті ұнатамын. Мне нравится цирк. Өте жақсы. Енді бүгінгі сабақтың практикалық жұмысы. Қазір бірге кестені толтыратын боламыз. Бірінші сөйлем. Мен күнде жұмысқа қалай болады? Барамын. Я каждый день иду на работу. Я каждый день хожу на работу. Мен күнде жұмысқа барамын. Сен күнде жұмысқа барасың. Сіз күнде жұмысқа барасыз. Ол күнде жұмысқа барады. Өте жақсы. Біз күнде жұмысқа барамыз. Сендер күнде жұмысқа барасыңдар. Сіздер күнде жұмысқа барасыздар. Өте жақсы. Олар күнде жұмысқа барады. Ауыспалы осы шақта тұр, Келесі екінші сөйлем. Мен күн сайын жаттығуға қалай болады? Барамын. То есть, я ежедневно, каждый день, жаттығу дегеніміз тренировка, То есть, езжу, иду на тренировку. Мен күн сайын жаттығуға барамын. Сен күн сайын жаттығуға барасың. Сіз күн сайын жаттығуға барасыз. Ол күн сайын жаттығуға барады. Өте жақсы. Біз күн сайын жаттығуға барамыз. Сендер күн сайын жаттығуға барасыңдар. Сіздер күн сайын жаттығуға барасыздар. Олар күн сайын жаттығуға барады. Келесі. Мен апта сайын тауға шығамын. Немесе барамын. Апта сайын, еженедельно, немесе каждая неделя. Мен апта сайын тауға барамын. Сен апта сайын тауға барасың. Сіз апта сайын тауға барасыз. Ол апта сайын тауға барады. Өте жақсы. Мен апта сайын тауға барамын. Сендер апта сайын тауға барасыңдар. Сіздер апта сайын тауға барасыздар. Ал олар апта сайын тауға барады. Өте жақсы. Енді келесі сөйлем. Мен бос уақытымда музыка тыңдаймын. Тыңдау деген слушать. Бос уақыт, мы это уже знаем. То есть свободное время. Мен бос уақытымда музыка тыңдаймын.
Я в свободное время слушаю музыку, я. Сен бос уақытыңда. Обратите внимание, здесь уақытың. Личное окончание, я. Уақытыңда музыка тыңдайсың. Сен бос уақытыңда музыка тыңдайсың. Сіз бос уақытыңызда музыка тыңдайсыз. Ал ол бос уақытында музыка тыңдайды. Өте жақсы. Енді біз бос уақытымызда, множественное число, уақытымызда музыка тыңдаймыз. Өте жақсы. Сендер бос уақыттарыңда музыка тыңдайсыңдар. Сендер бос уақыттарыңда музыка тыңдайсыңдар. Немесе сендер бос уақытта музыка тыңдайсыңдар. Сіздер бос уақытта музыка тыңдайсыздар. Олар бос уақытында музыка тыңдайды. Тамаша. Мен жыл сайын іс-сапарға барамын. Келесі сөйлем. Жыл сайын – это каждый год, ежегодно. Іс-сапар дегеніміз командировка, я? Я езжу ежегодно или каждый год в командировку. Мен жыл сайын іс-сапарға барамын. Сен жыл сайын іс-сапарға барасың. Сіз жыл сайын іс-сапарға барасыз. Ол жыл сайын іс-сапарға барады. Өте жақсы. Біз жыл сайын іс-сапарға барамыз. Сендер жыл сайын іс-сапарға барасыңдар. Сіздер жыл сайын іс-сапарға барасыздар. Вежливая форма, да? Второго лица. Олар жыл сайын іс-сапарға барады. Теперь последнее предложение. Мен домбырада ойнаймын. Я играю на домбре, я? Мен домбырада ойнаймын. Сен домбырада ойнайсың. Сіз домбырада ойнайсыз. Ал ол домбырада ойнайды. Өте жақсы. Келесі. Біз домбырада ойнаймыз. Сендер домбырада ойнайсыңдар. Сіздер домбырада ойнайсыздар. Олар домбырада ойнайды. Достар, тамаша, барлықтарыңызға рахмет. Отлично, друзья, всем спасибо. Осымен біздің 5-ші сабағымыз аяқталды. Всем пока-пока.